Ассаламу алейкум, ардақты көрермен, Алматы арнасының тікелей эфирінде күндізгі жаңалықтар. Студияда мен Өмір Әнуарбек және әріптесім Бұлбұл Қалнұрқызы. Қазір көретіндеріңіз. Парламент каникулға кетті. Мәжіліс пен сенаттың қорытынды отырысында қандай мәселелер қаузалды? Елдегі жағдай баршамыздың өмірімізге, жұмысымызға да көптеген өзгерістер әкелсе де, парламент бір күнгі де өз жұмысын тоқтатқан жоқ. Алматыда коронавирус жұқтырғандар саны көбейіп кетті. Ауруханада ауыр халде жатқандармен аяулым көжігіт тілдесіп келді. Мұнда дәл қазір коронавирус инфекциясын жұқтырған 12 науқас өте ауыр халде. Өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Үндістанда қара зеңді жұқтырғандар саны 40 мыңнан асып кетті. COVID-19-ға қатысты жаһандағы жағдай туралы сәлден соң. Парламент каникулға кетті. Бүгін мәжіліс пен сенаттың бірлескен отырысында 7-ші сайланған парламенттің бірінші сессиясы ресми түрде жабылды. Мәжіліс төрағасы өз сөзінде биыл қаңтар айында өткен кезекті парламент сайлауы елімізде демократияны одан әрі нығайтуға, қоғамдық ынтымақтастықты күшейтуге және саяси жаңғыртуға жаңа серпін бергенін атап өтті. Осы сайлау нәтижесінде мәжіліс құрамы 70%-ға жаңарды. Еліміз бүкіл әлемге тараған коронавирус індеті біздің Қазақстанымызда да орын алды. Соңғы бір жылдан астам уақытынан бері еліміз пандемия салдарымен күрес жүргізіп келеді. Елдегі жағдай баршамыздың өмірімізге, жұмысымызға да көптеген өзгерістер әкелсе де, парламент бір күнгі де өз жұмысын тоқтатқан жоқ. Еліміздің технологиялық жетістіктерін пайдалана отырып, белсенді енбек етті. Барлық жиындар, жұмыс топтары, комитеттердің кеңейтілген отырыстары, жергілікті және халықаралық кездесулер көп жағдайда онлайн форматта өтті. Сонымен қатар ол бюджетті тиімді пайдалануға қатаң бақылау жасайтынын айтты. Оның дерегінше әлеуметтік саланы нығайтуға 374 миллиард теңге қаралса, 140 миллиард теңге қаржы республикалық және жергілікті жолдарды жөндеуге, қайта қалпына келтіруге бағытталған. Еңбекпен қамтудың жол картасы аясында 100 миллиардқа жуық теңге, ауыл ел бесігі бағдарламасын жүзеге асыруға 70 миллиард теңге бөлініпті. Ал коронавирус індетіне қарсы күреске бюджеттен 265 миллиард теңге қаражат қаралған. Байқоңыр ғарыш айлағынан «Союз 2-1» азымыраны ұшты. Ракета «Прогресс МС-17» көліктік жүк кемесімен халықаралық ғарыш станциясына бағыт алды. Зымыран ғарыштағы экипажға 470 келі жанармай, 40 келі сығымдалған газ, 420 литр су, ғылыми құрал жабдықтар, азық түлік, киім кешек, дәрі-дәрмек және жеке гигиеналық заттарды жеткізет. Зымыран тасығыш Байқоңыр ғарыш айлағының 31-ші алаңындағы ұшыру кешенінен Нұрсұлтан уақытымен 5:27-те ұшқан. Ал ресейлік сегменттің шағын зерттеу модуліне қондыру 2-ші шілдеге жоспарланып отыр. Өзге жаңалық. Елімізде соңғы бір аптада коронавируспен ауыр жағдайда түсетіндер саны артқан. Бұл туралы қоғамдық денсаулық сақтау ұлттық орталығының басқарма төрағасының орынбасары Айнагүл Қуатбаев айтты. Оның сөзінше инфекциялық стационарларға түскен 596 қазақстандықтың жағдайы ауыр. Оның арасында 493 науқас өте ауыр жағдайда жатса, 103 науқас аса ауыр халде. Өкпені жасанды желдеткішке 83 науқас қосылған. Бүгінгі күні соңғы ғылыми мәліметтерге сүйене отыра, қайта жұқтыру қауіптілігі соңғы үш айдан науқастың ауырып кеткенен кейінгі, үш айдан кейінгі жағдайларының жоғары болуына байланысты, соңғы бас мемлекеттік санитариялық дәрігердің қаулысында үш айдан кейін ауырып кеткен науқастарға вакцинация салу жұмыстары да қолға алынған. Ал белгілі иммунолог Алмаз Шарман Қазақстандағы эпидемиологиялық жағдайды айсбергке қарсы жүзген кемеге теңеді. Оның сөзінше балалар коронавирустың дельта нұсқасымен 5 есе жиі ауыратын болған.
қауіпті дерттен еңбектеген баладан еңкейген қартты қорғап қалудың бірден бір жолы вакцина екенін елдің есіне тағы салды. В Казахстане лишь 17% населения получили по меньшей мере одну дозу вакцины. Казахстанда халықтың тек 17% ғана вакцинаның бірінші дозасын, 10% екі дозасын бірдей алған. Мен елдің 80%-дан астамы екпе алмаған Қазақстанның жағдайын айсбергке қарсы жүзген кемеге теңередім. Вакцина айсбергтің еруін жылдамдататын құрал болып отыр. Эпидемиологияға қарсы шаралардың кез келген түрі әлсіресе айсбергке соғылу қаупы жоғарылайды. Қазіргі 80% халықтың екпе алмауы бізге жеткіліксіз. Бұлай кете берсе айсбергке соғылатынымыз айқын. Ал Алматыда да коронавирус жұқтырған науқастар қатары көбеюде. Бүгінде індеттің ілмегіне ілінгендердің жалпы саны 74 мың адамға жетіп отыр. Тек соңғы тәулікте 253 жаңа жағдай тіркелген. Олардың арасында үнділік дельта штамын жұқтырған бірнеше науқас бар. Олардың жағдайы қалай? Қызыл аймақта болып, вакцинадан бас тартудың салдарынан ауыр халге түскен науқастармен тілдесіп қайтқан әріптесім Аяулым Көлжігіт тарқатады. Біз Изатима Жекенова атындағы қалалық клиникалық жұқпалы аурулар ауруханасының жансақтау бөлімінде тұрмыз. Мұнда дәл қазір коронавирус инфекциясын жұқтырған 12 науқас өте ауыр халде. Өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған, ал біз мұнда кіру үшін арнайы киімдерді киіп кірдік, демалу өте ауыр. Мамандардың айтуынша, адамдардың осындай ауыр халге түсуіне вакцина алмауы басты себептердің бірі дейді. 71 жастағы Ираида Тен ауруханаға нашар халде түскеніне бір ай болған. Бүгін ғана жансақтау бөлімнен шығыпты. Бірақ әлі де жоғары қуатты оттегі аппаратына қосылған. Кесел мені айналып өтеді деп ойлаған зейнеткер вакцина алуға асықпап ем дейді. Вы знаете. Білесіз бе, егер екпе алуға жет болса, мен міндетті түрде салдырамын. Бұған дейін вакцина алу керегіне мән бермедім, себебі оның пайдасын түсінбедім. Ал коронавирусты жұғады деп тіпті ойламаған едім. Өкінішке қарай, салғырттығымнан осындай күйге түстім. Жансақтау бөлімінің арқасында ғана аман қалдым. Екі баланың анасы Хорлан Алмасбек қызы да коронавирус жұқтырып, ем алып жатқандардың бірі. Вирустың қауіптілігін басынан өткерген науқас жазылған соң бірден екпе алатынын айтады. Өте дем жетпей қатты қиналып, осы ауруханаға келіп түстім. Мен негізі вакцина алмаған едім. Қазір індет ешкімді аяватқан жоқ. Адам өз-өзін сақтамаса, өте қиын жағдайда болады екен. Осы вакцинаны алуға бәрін шақырамын. 24 жастағы Бекзат Шкемпіровте биыл вирус жұқтырып қатты ауырған. Көпшілік өзін және жақындарын қорғау мақсатында вакцина алып жатқанда сенімсіздік таныттым дейді. Қазір бұл үсіне өкінетінін және ауырып еміздегенше ауырмайтын жол іздеген абзал деп отыр. Коронавирустық инфекцияның бір қулығы ол сенің бүкіл бұрынғы ауыратын өзі бір хронический болезнь дейді ғой, сол жерлерден ұстайды екен. Соны ары қарай обострение жасайды, қиындатып жібереді. Бұл вирустың біздің қазіргі дәрігерлердің үйреніп қалған еміне бағынбайтындығын, бұған бір жаңа тыныс, жаңа леп керектігін мен сол кезде түсіндім. Ауырғаннан кейін еш нәрсеге қараған жоқпын. Бізде қандай вакциналар салынып жатқанын қарадым да, өзім таңдап сол вакцинаны салдыруға шештім. Қазір шаһарда дельта штамын жұқтырды деген күдікпен бірнеше науқас модульдік ауруханада ем алуда. Індет шет мемлекеттен жеткендіктен табиғаты әлі де белгісіз екен. Дегенмен мамандар оны зерттеп, сараптама жұмыстарын жасап жатыр. Күдіктенген кісілер әрине бар, бірақ біз ол кісілерді басқа ешкімге қосып жатқан жоқпыз. Ол кісілердің жағдайлары тұрақты, аман-есен жазылуға бет алып келе жатыр. Індовирус енді мутацияланған түрі дейміз, жаңағы вирустың сыртқы қабатындағы антигендерінің соның мутация ұшырауы. Бұлдың ерекшелігі алдындағы вирустың түрлерінен жұқтыру қаупі жоғары. Сол себептен бізде жаңағы әр адамда жаңағы екпе салдырбаса, ағзасы қорғанған болса, ешқандай да үндіштім бізге қорқынышты болмайды. Бүгінде Алматыда коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны 74 мыңнан асқан. Тек соңғы тәулікте 126 жаңа жағдай тіркеліпті. Оның ішінде 54 науқас жан сақтау бөлімінде жатыр. Осы тұста дәрігерлер бұл вирусты жеңудің жалғыз жолы вакцина екенін айтады. Ал қоғамның қауіпсіздігі үшін кем дегенде халықтың 75% екпе алуы қажет. Бірақ шаһарда әзірге тек тұрғындардың 40% иммундалған. Аяулым Көлжігіт, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.
Коронавирусқа қатысты елдегі ақпар. Өткен тәулікте 2016 адам инфекция жұқтырған. Осылайша Қазақстанда дертке шалдыққандар саны 423 мыңнан асып кетті. Ал кеше 13 науқас көз жұмды. Жалпы пандемия басталғалы 4349 отандасымыз кеселдің құрбаны болған. Бүгінде 24822 адам коронавирустан емделіп жатыр. Оның ішінде 493 адамның жағдайы ауыр болса, 103 пациенттің халі тым нашар. 67 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Ал жаһандағы жағдайға тоқталсақ, Абу-Дабиде 20 тамыздан бастап қоғамдық орындарға тек вакцина алғандар ғана кіре алады. Билік өкілдерінің айтуынша, сауда орталықтары, мейрамханалар, демалыс орындары, музейлер сынды адам көп шоғырланатын жерлерде ауру тез тарайды. Сондықтан мұндай ғимараттарға екпе салдырғандар ғана кіреді. Ал Грекияда 26 жасқа дейінгі азаматтарға вакцина қабылдаған үшін 150 еуродан бермек. Бұл туралы аталған елдің премьер-министрі Кирикасо Мицатокис мәлімдеді. Оның сөзінше, жастар екпе үшін алған ақшаларын туристік қызметтерге жұмсай алады. Швецияда ертеңнен бастап бірнеше шектеу алынып тасталады. Бұл мемлекетте коронавирус жұқтырушылар саны біршама азайыпты. Енді ондағы ашық аспан астындағы тамақтану орындары жұмысын қайта бастамақ. Шілденің ортасынан бастап елде маска тағу міндеттелмейді. Үндістанда қара зеңді жұқтырғандардың саны 40 мыңнан асты. Бұл туралы елдің денсаулық сақтау министрі мәлімдеді. 31 мың науқастың мұрынның қосалқы қуыстары және мидың бір бөлігі зақымданған. Ал эпидемиядан 3 мыңнан аса адам қайтыс болған. Сондай қара зең жұқтырғандардың 64% диабетпен ауыратыны белгілі болды. Айта кетейік, мукормикоз немесе қаразең саңырауқұлақ инфекциясын тудыратын асқыну. Ол теріге жара немесе күйік арқылы, сондай ақ қоршаған ортадағы саңырауқұлақ споралармен тікелей байланыс арқылы енеді. Ауру диабеті бар және иммунитеті төмен науқастар үшін әсіресе коронавируспен ауырғандар үшін қауіпті. Құрметті көрермен, тағы да бір мәрте естеріңізге салайын, вакцина алу індетті жеңудің жалғыз жолы. Сіздің денсаулығыңыз бүкіл қоғамның қауіпсіздігі екенін есте ұстаңыз. Ал жаңалықтардан шыққан барлық материалдарды YouTube арнасындағы Алматы TV News парақшасынан табаласыздар. Әзірге осы, қорытынды жаңалықтарда жолыққанша.